Астаналык моушен дизайнер Алмаз Дүйсебаев тағы бір туындысын елге паш етті. Бұл жолы жүректі тебірентер ерекше туындысын 4 күнде әзірлеп шыққан. Алжир мұражайындағы жәдігерлерді ұялы телефонға түсіріп, әрбір мүсінге жан бітірген. Әріптесім Наргиз Бекмағанбетованың бейнематериалында. Алжир, әйел жасына толы лагер. 18 мың тұтқын әйелдің қайғы қасіретті сақталған тарихи орын. Өткен заманда қазақтың басынан өткен зұлматты ұмытпау біздің парыз. Бұл Алжир лагерін шеберлікпен бейнелеген жұп-жұмыр жауһар дүние. Зұлмат жылдар зобалаңын келешек ұрпаққа дәріптеп жүргендер бар. Оның бірі Алмаз Дүйсебаев. 20-шы ғасырда Қызыл империяның езгісіне ұшыраған жандардың бейнесін тірілтіп, көпшілікке ұсынды. Жазықсыз қамалған адамдардың тағдырын суреттеген бейне жүректі тебірентеді. Мұражайда жүрген кезде неше түрлі хаттарды оқисын. Сол жерде болған әйелдердің хаттарын, балалардың нелердің жазуларын оқисын. Неше түрлі заттарды көресін, аяқ киімдерін, киімдерін көресін. Сол кезде соның бәрін әрине кішкене қиындау болған. Музыканы алған кезде үстіне қойып, қойған кезде мысалға сосын әйеліме көрсеттім, ол кішкене жылады. Ол кісі. Сосын мен ойдым, аға, мұны енді ондай болса, осы видеоны істесем, нағыз не болады, мұқта туынды деп, туынды болады деп. Бір рет барып, телефонмен ешкімге айтпай, өзім бәрін түсіріп келдім. Өнер иесінің айтуынша, тарихи оқиғаларды жәдігер ретінде қалдырған абзал. Шабыт келгенде компьютер алдында 3-4 сағат көз майын тауысып, анимация мен графикалық бағдарлама арқылы пішіндерді қозғалысқа келтіремін дейді. Әрбір жұмысын әлеуметтік желіге жүктеп, оқырмандарының да идеясын жүзеге асыруға тырысады. Қазір қазақстандық компаниялардан бөлек Испания мен Түркия елдерінен де тапсырыстар келіп түскен. Қаланы аралаған кезде аралап сөйлеп жүрген кезде сол кезде нелерді ғимараттарды көріп кішкене шабыттанып сол кезде ойлаймын мынау кішкене терезені қимылдатып жүргізіп қойсам ба деп. Біздің елордамыз как раз неде красная зона дейді, сол неге соған кірген кезде үйдің қасында не бар, бір не бар үй, соның үсті неге ұқсайды градусникке. Сөйтіп мен ойладым, мынаны кішкене көтеріп астын не қылсам градусник қылып, неге ұқсайды 36.6 деп істесем бір кішкентай ролик, 15 минуттық ролик болса деп. Қазір көбісі ақшаға қызығады да, ақша үшін істейді. Мен айтамын, жігіттер, қыздар, ақша үшін істемеңдер, әшейін креатив үшін істеңдер, өнер үшін істеңдер. Сол кезде бәрі болады, ақша да болады, үй де болады, бәрі болады. Дүниеде өзі, малды өзі, ғылымға көңіл бөлсеңіз. Наргиз Бекмағанбетова, Наурыз Базаров, Болат Абдуллин, Хабар 24.